Сендер ағымдағы жыл бойынша бағалар туралы есеп беруге дайындалып жүрсіңдер. Сендердің міндеттерің материалды көрнекі жинақы түрде көрсету. Бұл міндетті графиктер және диаграммалар тұрғызу арқылы орындаған тиімді екені белгілі. Excel'де кестеде берілген мәліметтер бойынша функцияның графигін бірнеше тәсілмен тұрғызуға болады. Олардың әрқайсысының нақты бір жағдай үшін өзіндік артықшылықтар мен кемшіліктері бар. Excel редакторы функцияның графигін тұрғызу үшін диаграмманың екі түрін ұсынады. Нүктелік диаграмма бірінші мәліметтері екіншісін анықтау үшін пайдаланатын кем дегенде екі қатары бар диаграмма. График мәліметтер қатарының өзгерісін көруге арналған. Excel нүктелері арқылы график тұрғызады. Мәндері белгілі нүктелер сызықпен қосылады. Бұл нүктелерді программаға беру қажет, сондықтан алдымен функция мәндерінің кестесі жасалады.